Мына атышулы жындыханада бір түн түнеу мүмкін бе? Осының жауабын білу үшін мен арнайы осы жерге келдім. Шынымды айтсам, мен саған кіруге кеңес бермес едім. Неге? Бұл жерде шынымен не болған сонда? Шынымен не болғанын ешкім білмейді, бірақ адамдар өлген деп естігенмін. Сол үшін жақсылап ойлан. Ой, аға, мен контент түсіремін де шығамын. Видео үшін ғой бәрі. Эх, сендерді түсінбеймін осы. Міне, кілт. Ал, сау бол. Все, все, рахмет, аға. Так, қызық енді басталды, достар. Есікті ашайық енді. У, мына атмосфераны қарасаңдаршы. Мына жерде точно шыдай аламын бе өзі? Так, мына жақ кухня сияқты, иә? Бұл жерде особо ештеңе жоқ сияқты. Бәрі кәдімгідей ескіріп кетіпті ғой. Менде бірақ особо бүкіл жерді аралауға қатты желанием жоқ. Мен даже бұндай іске құмар емеспін да ғой. Бірақ контент үшін істеуге дайынмын. Охо! Подвал ма? Қой, құрсын. Бұған қазір кіруге желание жоқ. Одан да екінші қабатты көрейік. О, бәрімізге ұнайтын ұзын қараңғы коридор. Чё там ба? Мен мына есіктен бастап көргім келіп тұр. Ойбай! Ема! Жүрегім ой! Зәрені алды ғой мынау. Манекен екен ғой, шошып кеттім ғой. А? Ал мынау енді манекенге ұқсамайды. Все, әкең, кеттім мен. Болды, сенемін, елес бар екен мына жерде. Мен түсіретін дүниені түсіріп алдым. Мен до того тупой емеспін дальше қылатын. Ей, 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 мен құлыптамадым ғой есікті. Қалай жауып қалды мынау? Ей, ей, ля, осы жетпей тұр еді енді. А? А, уже басталды ма, не? Так, сабыр, сабыр. Сабыр. Мен мұнда қамалдым қазір, иә? Паникадан пайда жоқ. Ә, ля, біреу прикол ұстап жатыр ме? Тура бір кинодағындай болып жатыр ғой. Қазір мен ана звукқа барам, сосын мен біреу ұстап алатын сияқты ше. Сабыр, сабыр. Сабыр, сабыр. Ақырын. А? Кім бұл? А? Кім бар мұнда? Ешкім жоқ қой мұнда. Ух, ешкім жоқ. Аш! Кім мынау? Ей, ей, қайда кетті? Қазығына өтіп кетті ғой мынау. Ладно, ладно, мына жердің иесі бар екен. Менің кіргенімді жақтырмай тұр, иә? Жіберсейші енді мен кетейін мына жерден. Ей, біреу келе жатыр. Тез, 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 мына жаққа. Мына жаққа. Қайда? Тоқтады ма? Жоқ, кетіп қалды ма? Аха, кім бұл? Ашпаймын есікті, бәрі ашпаймын. Ай, е, кетші. Өтініш, жайма қалдыр мені, кет. Кет дедім, кет. А? Кетті ме? Ух. Так, ладно. Қазір бекер уайымдағаннан пайда жоқ. Маған план керек қазір. Менде не бар? Мен осы жерге қамалып қалдым. Еще артымнан жын ба, немене өзі қуалап жүр. Бірақ маған қызығы, бұл неге мені ұстап алмайды? Менімен ойнап жүр ма? Жоқ. Ай. Так, мен кіреберістегі бөлмені көрмедім. Сосын подвалды көрмедім. Ә, менің ойымша, подвалға бару керек сияқты. Сол жақта бір жауап табатын секілдімін ше. Қалай былай? Қорқынышты түс болып тұр ма? Мен қазір осында кірейін деп жатырмын еще. Пока что айнала тыныш. Коридор. Мына жақта есік тұр ғой. Ашық шығар, иә? О, мынаны қара. Чё за бөлме мынау? Операционный ма? Қан ғой мынау дейтін. Как будто. Бля, как будто біреу атып шығатын сияқты ше мына жерде. Мына жақ не бөлме? Ашық сияқты. Фу! Ема, не иіс мынау? Өлә, морг па, не мынау? А? Қайдан шықты мынау? Моргтан ба, не? Біреу бар ма мұнда? Ей, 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 чё за фигня? Ей, жан жақ, ей, не болып кетті өзі? Ей, ол осында, осында. Жоқ, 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 екінші этажға қарай, тез, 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 екінші этаж, екінші этажға қарай, тез. Енді қайда келдім мен? Чё за бөлме мынау? Ей, врачтың бөлмесі ма мынау? А, мынау младший врач. Онда, значит, бұл жерде старший врачтың комнатасы бар ғой, точно. Примерно мен білемін оның қайда екенін. А, чё за глюки? Ей, ей, жоқ, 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 анау тұр ғой анда. Жоқ, жоқ, тез, тез, ей, мына есікке не болды тағы? Ей, ашыл, тез, тез. А, жоқ, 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 тез. Ашыл дедім, ашыл. Жоқ, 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 жоқ. Маған тез, тез. Ана бөлмеге өтіп кету керек, тез, тез. Не, осы есік қой. Мынау. А, мынаны қара.